Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен рогалики пісіретін боламын. Оған керекті заттарым. Менде дайын қамыр. Осыдан рогалики пісіретін боламын. Нанымызды осылай бөлшектерге бөліп аламыз. Енді осыны қамырымызды оқтаудың көмегімен дөңгелектеп жайып аламыз. Дөңгелектеу жаю рәсімі. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Бір пісіргеннен жақсы шығады. Мен балапандарым жақсы көретін болғасын, бұл тағамды жиі пісіп тұрамын. Мұны дайын жаймамыз, алдым. Осыны кесеміз пышақтың көмегімен. Осылай бөлшектерге бөліп аламыз. Міне дайын тұрған. Тағы біреуін осылай илеп аламын. Жасай қоюға ыңғайлы болады сонда. Екінші қамырды тағы жайып жатырмын. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Тағы да солай кесіп аламыз. Сіздер де осылай жасаңыздар. Менің каналыма тіркеліп, каналымды достарыңызға жіберуді де ұмытпаңыздар. Менің каналымда сіздерге түрлі тағамдар пісіріп салып отырамын. Мен ішіндегі салмасы, ішіне сгущенный, шоколадный сгущенка салып жатырмын. Қоюлатылған сгущенка. Сіздерде қолдарыңызда бар затпен де жасауға болады. Сгущенкасын салып алып жатырмын. Енді осыны түйеміз. Дөңгелектеп алып. Екі шеті шығып кетпеске түйіп аламыз. Әркімнің өз қалауы, қалай жасаса. Мен осылай жасаймын.
Жасалу жолы осылай көрсетіп жатырмын, жасалу жолын. Сіздер де осылай жасаңыздар. Менің каналыма тіркеліп, видеомды қарап, лайк басып, қоңырауша басып кетіңіздер. Енді мына қарақаттан екінші түрін жасап жатырмын. Қарақат тосабы. Онда жаңа осылай етіп жасаймыз. Қарақаттан жасап жатқан, варенесінен жасап жатқан рогаликиім. Бәрін жасап аламын. Сіздерге де жасауға кеңес беремін. Сіздер де жасап көріңіздер. Сосын комментарий жазыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Сіздерде қалай шыққанын бөлісе отырыңыздар. Енді дайын тұрған формамызға осы жасаған рогаликімізді салып жатырмыз. Тағы бір түрі, оған да қойылатылған үзгешөңке салдым арасына. Мынадай түрі. Мен бұның арасына қара мак салдым. Арасына. Міне арасы мак. Осында формамызға салып аламыз. Міне жасаған рогаликилерім. Енді осының бетін жұмыртқамен майлаймын. Жұмыртқаны сарысын жағып шығамын барлығына. Жасаған рогаликилердің бәріне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Осындай шөткінің көмегімен. Менің каналыма тіркеліңіздер. Мен сіздерге күнде түрлі видеолар салып отырамын. Рахмет, ас болсын бәріңіз жағыңызға.